Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театры Астана қаласының туған күніне орай тарту жасады. Театр ұжымы бас шаһардағы Күләш Байсейітова атындағы опера және балет театрында таңдаулы үш қойылымды көрермен назарына ұсынды. Қазақ және орыс тілінде синхронды аудармамен қойылған спектакль өз жаңашылдығымен таң қалдырды. Мұхтар Әуезовтің қарагөз туындысы Астана сахнасында бірінші рет қойылып отыр, бірақ бұрынғыларға қарағанда өзгеше. Онда қазақ халқының салт-дәстүрі шебер баяндалды. Негізгі тақырыбы қосылуға болмайтын сүйген жүректер жеті атаға дейін қыз алысуға тыйым салған қағидасына қарсы келген қос ғашық. Сондай қала күніне көрермен назарына шығыс сазы музыкалық хикаясы мен келіндер көтерілісі комедиясы ұсынылмақ. Жалпы 65 жылдық тарихы бар театр ұжымы жылына кем дегенде 270-ге жуық спектакль қояды. Астана күніне арналған қойылымдардың басқаларына қарағанда шоқтығы биік дейді мамандар. 13 жылға сиясы кеппеген біздің премьераларымыз, біздер 70-тен астам адам келіп отырмыз. Театрда қазір 50-ге жуық қойылым бар. Жаңа үлкендердің және балалардың спектаклін қосып есептегенде театрға қазір бүгінде 75-тей актерымыз бар.